Эфирде әлеует бағдарламасы армысыздар студияда Назым Дәуіталықызы. Доллардың шарықтауынан тұтынушыларға деген баға саясаты да өзгеретіні сөзсіз. Сарапшылар көлік жылжымайтын мүлікпен азық-түлік құны қымбаттайтын жасырмайды. Шетелден келетін тауар құны да құбылады. Тілшіміз еліміздегі баға саясатын зерделеп көрді. Валюта құны өзгергенін ести сала, әрі сауда орындары қайта есепке жабылды, ал интернет түкендер мен валюта айырбастау пункттері жұмысын уақытша тоқтатты. Нарықта әлеуметтік тауар бағасы мың құбылды, бұл халықтың шамына тиген рас. Қоғамдағы жағдайды көп ұзамай үкіметте тізімге алды. Премьер-министр жергілікті билікке тұтынылатын тауар құнының негізсіз өсуіне жол бермеу керек деп шегеледі. Электр және тұрмыстық техника сынды импорттық тауар құнының шарықтауы сөзсіз, ал жылжымайтын мүлік нарығындағы баға қатысты болжам 2-3. Сарапшылардың бірі қаржы құюға таптырмас құрал ретінде мүлікке сұраныс артатынын айтады. Салдарынан баға да өседі. Ал тағы бір қымбат пәтерге халықтың қалтасы жұқа болғандықтан баспана құны өспейді дегенді алға тартады. Конечно, прогнозировать сложно. Әрине, бағаның өсі өспеуін дөп басу айту оңай емес. Бірақ елімізде жылжымайтын мүліктің америкалық валютада бағаланатыны жасырын емес. Сондықтан үлкен шарықтау болады деп айта алмаймын. 2009 жылы доллар күрт өскенде жылжымайтын мүлік нарығында уақытша тыныштық орнағаны әлі халық есінде. Ал кейбір құрылыс компаниялар керісінше бағаны арзандатқан болатын. Нарық өкілдері бұл жағдай қайталанбаса да баспана 20%-ға күрт өседі деген ақпаратты жоққа шығарады. Доллар бағасын өсу шетел көліктерінің құнына да тікелей әсер етеді. Сондықтан осы саланың мамандары шетел асып келетін темір тұлпар бағасының қымбаттайтынын болжайды. Мы продаем основную массу это автомобили, которые импортируются. Біз Қазақстанға импортталған көліктердің негізгі көлемін сатамыз. Кедендік көлем өзге де келісімшарттар доллармен де евромен де жүргізіледі. Баға сөзсіз көтеріледі. Бұл доллар теңге бағамының пайызға шаққандағы өсіміне сәйкес келе ме? Жоқ па, айта алмаймын. Ал әзірге біз курсты өзгерткен жоқпыз. Себебі бізде ескі бағаммен келген көліктер көп. Оларды өзгертуде жоспарда жоқ. Ал жолда келе жатқан кеденде тұрған жаңа темір тұлпарлардың құны өседі. Сарапшылар көлік бағасы алдағы 2 аптада толық анықталып тұрақталады дейді. Баға тіпті қара базарда сатылатын көліктерге де әсер етеді. Ал жанармай құны айтарлықтай өзгермейді. Өз кезегінде үкімет Қазақстанда бензин бағасының күрт өсуін болдырмайтынын жеткізді. Жанармай құю станцияларындағы бағаның өсірілуі тиісті мемлекеттік органмен қарастырылатын болады. Егер бензин құнының негізсіз жоғарылауы анықталса, онда тиісті компаниялар жазаға тартылып, лицензиялардан айырылатын болады, деді Серік Ахметов. Мұны айта келе, премьер табиғи монополияларды реттеу агенттігімен бірлесіп, қордағы АИ-92 маркалы бензин таусылғанға дейін осы күндегі бағаны тұрақты ұстап тұруды тапсырды. Ол шамамен 1-1,5 ай. Үкімет баға саясатын қатаң қадағалауда ұстайтынын айтып сендірді. Ал ұлттық банк экономиканы долларлау бағдарламасын құрмақ. Қайрат Келімбетов көк қағаздан құтылып, барлық бағаны теңгеге ауыстыру керектігін айтады. Сонда ғана шетел валютасының мың құбылуы халыққа ауыр тимейді. Хабарымыздың соңында Форекс Клаб мәліметтеріне назар салсақ. Кеше евро мен доллар 0,1%-ға құлдырап, 1-де 3635 көрсеткішіне тұрақтады. АқШ-тағы Федералды резерв қызметінің жаңа жетекшісі Дженет Йелленнің монетарлы саясатқа қатысты мәлімдемесінен кейін валюта жұбы қымбаттайды деген болжам орындалмады. Алтын АқШ-тағы еңбекпен қамту туралы жағымсыз мәліметтен кейін 1,3%-ға қымбаттап, унциясына 1290 долларға жетті. Мұнай құны да өсті. Брент 0,4%-ға еселеніп, барреліне 108 доллардан асып түсті. Ал бүгін валюта нарығына қатысушылардың назары Еуропа орталық банкінің төрағасы Марио Драгиде болады. Еуропа реттеушісінің басшысының сөзінен кейін евро мен доллар құлдырауы мүмкін. Көрсеткіш 1-де 3550. Алтын құны да унциясына 1300 долларға жету мүмкін. Мұнай да қымбаттай деген болжам бар. Алайда АқШ-тың энергетика министрлігінің апталық есебі оған тосқауыл болуы ықтимал. Себебі онда штаттағы мұнай қоры мен қара алтын өнімдерінің көбеюі туралы айтылады. Брент барреліне 109 долларды жуықтайды. Әлеует бағдарламасының айтары осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.